президенттікке ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясы атынан ұсынылған кандидат жигули дайрабаев пен оның партияластары маңғыстау облысына барды мұнайлы ауданындағы жылқы шаруашылығына атпасын басын бұрды қожалықта адай мұғалжар және ағылшын тұқымдары өсіріледі мұнан соң кандидат үн жарма комбинатының жұмысымен танысты жобаның жалпығыны 1 миллиард 200 зауыт тәулігіне 150 тонна нан тоқаш өндіруге қауқарлы комбинатта әу баста елуге жуық ғадам жұмыс қордаланған қарызға байланысты ішкі штат 10 есе қысқартылды жалпы қарыз көлемі 450 миллион теңге комбинат аумағындағы цехтардың бірі істен шыққы. бұл шаруашықтардың бірінші проблемасы бұл мал азығы өздеріңіз білесіздер бұлтырлар қуаншылық болған соның салдарын біз бұлтыр көргенбіз биыл қайта кішкене жаңбыр көп болып ылғал көп болып әйтеуір құдайға шүкір жақсы шықты өнім ұн шаруашылығы бойынша проблема негізгі бұл вагондардың жетіспеушілігі Е, мемлекет тарапынан көмек берілді арзан бидай берілді бірақ оны жеткізуге бізде вагон жоқ